Жылдық асқа шақыру. Нұрлан Аманжол. Көре алмай тіршіліктің көп қызығын, таусылған ай, тым келте дәм тұзыңның. Жарқырап келе жатқан жұлдызымен, әттең ай, ерте сөнді ау от ғұмырың. Сұмажал қаратпайды хал жайыңа, тағдырдың салған ісі маңдайыңа, мәңгілік сағынышқа айналдың ау, кеткенде жан тапсырып жер қойнына. Сағынышпен өткізіп әрбір таңды, жақындарың жабырқап еске алады. Жүректегі өшпейтін асыл бейнең жадымызда мәңгілік сақталады. Құрметті ағайын, туыс, бауырлар, құда, жекжат, нағашылар және бауырымыздың көзін көрген жамағат. Сіздерді 28 маусым қонақасы сағат 18.00-де, 29 маусым 2024 жылы сағат 12.00-де өтетін ардақты ұлымыз, қимас бауырымыз Нұрлан Аманжолдың рухына бағышталған жылдық еске алу асына шақырамыз. Мекен жайымыз: Жаңалық ауылы, Алаш арыстары мешіті. Ас беруші анасы мен бауырлары.